Енді бір күннен соң Астанада Шанхай ынтымақтастық ұйымының саммиті басталады. Елорда қонақтары күтуге әзір отыр. Елге Еуразия континентінің түпкір-түпкірінен делегациялар келеді. Алқалы жиынның тақырыбы көп жақты диалогты нығайту, орнықты бейбітшілік пен дамуға ұмтылу. Мұнда сауда-экономикалық, мәдени-гуманитарлық салалардағы өзекті мәселелер талқыланады. Бұл ұйым басшылары кеңесінің 24-ші отырысы. Шанхай ынтымақтастық ұйымы 2011 жылдан бері жұмыс істейді. Қазір оған Қазақстан, Үндістан, Иран, Қытай, Ресей, Пәкістан, Тәжікстан, Өзбекстан, Қырғыз Республикасы сынды 9 мемлекет мүше. Ал Ауғанстан, Беларусь Республикасы және Моңғолия бақылаушы мемлекет. Осы алдағы Астанада өтетін саммитте бірнеше маңызды құжаттарға қол қойылады деген сарапшылар тарапынан бір болжамдар бар. Мысалы, ол Астана декларациясының қабылдануы, ол жерде осы мәдени, гуманитарлық, қауіпсіздік, экономикалық мәселелер, Шанхай ынтымақтастық ұйымын одан әрмен дамыту бағыттары деген белгілі маңызды пункттер қамтылуы әбден мүмкін. Және Шанхай ынтымақтастық ұйымының қатары толғат дегенде болжамдар бар.